Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыз мәтінмен жұмыс істеу, жоба жасау. Алдымен еске түсірейік. Монолог дегеніміз не? Диалог деген не? Бүгінгі сабақта үйренетініміз кейіпкерлер арасында мәтіндік диалог ұйымдастыру. Өткен сабақты еске түсірсек, монолог кейіпкердің өзіне айтқан сөзі. Диалог екі немесе бірнеше адамның кезектесіп сөйлесуі. Бүгінгі сабақта менің өлкем жобасын жасаймыз. Жұмыстың барысы: интернетті пайдаланып, тақырыпқа қатысты суреттерді жинақтау. Scratch программасында суреттерді сахнаға қойып, кейіпкерлермен жоба құру. Кейіпкерлердің қозғалысын ұйымдастырып, диалогын құру. А деңгейі: интернеттен туған жеріңнің суретін тап. Жұмыс үстеліне жаңа бума ашып, суреттерді сақта. Scratch программасын іске қос. Сол сақталған суретті программаның сахнасына фон ретінде орналастыр. Кейіпкер таңдап ал. Ол сенің туған жерің туралы айтатындай етіп скрипт құр. Б деңгейі: Астана қаласының суретін сахнаға фон ретінде қой. Екі кейіпкер таңда. Астана қаласы туралы мәтін енгізіп, диалог құр. Жобаны жұмыс үстелінде бумада сақта. С деңгейі: мектебің туралы қандай қызықты мәліметтерді білесің? Мәліметтерді қатыстырып, монолог дайында. Осы монологты қолданып, скрипт құр. Кейіпкердің қозғалысын ұйымдастыр. Келесі тапсырма: сөйлемдерді толықтыр. Спрайтты кейіпкер ретінде таңдау үшін не ашу керек? Сахна ретінде фон таңдау үшін не ашу керек? Жобаны Scratch'те сақтау үшін қандай команда орындау керек? Осы сөйлемдердің бос орнына қойылатын сөздер: фондар кітапханасын, файл сақтау, спрайттар кітапханасын. Сөйлемдерді толықтыр тапсырмасының дұрыс жауабы: спрайтты кейіпкер ретінде таңдау үшін спрайттар кітапханасын ашу керек. Сахна ретінде фонды таңдау үшін фондар кітапханасын ашу керек. Жобаны Scratch'те сақтау үшін файл сақтау командасын орындау керек. Келесі тапсырма сәйкестікті орында. Жаңа спрайт салу, кітапханадан спрайт таңдау, камера арқылы жаңа спрайт алу және файлдан спрайтты көшіру. Сәйкестікті орында тапсырмасының дұрыс жауабы: бірінші кітапханадан спрайт таңдау, екінші суретке жаңа спрайт салу, үшінші файлдан спрайтты көшіру, төртінші камера арқылы жаңа спрайт салу. Сабағымызды қорытындылайық. Кейіпкерді қозғалту үшін қандай блокты пайдаландың? Мәтін енгізуге қандай блоктарды қолданған тиімді болды? Саған жасаған жұмыстарың ұнады ма? Бүгінгі сабағымызды бас бармақ арқылы қорытындылайық. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.